Желтоқсан мен Иляев көшелері өткеліндегі жолда тамыз айында бастауын алған орташа жөндеу жұмыстары осындағы коммерциялық нысандарының жұмысына кедергі келтіруде. Нысанда жалғыз техника жұмыс істегенімен таңнан кешке дейін шаңнан көз ашпаймыз. Құрылыс материалдары қалай болса солай әр жерде шашылып жатыр деп наразылықтарын білдіруде. Шаң тозаң келген адамды шаң кіреді, бірге шығады, құрылыс жүріп жатыр, соның арқасында жұмыс өте күрделеніп кетті. Демалуға да мұршамыз жоқ, тек шаң сүрту, шаң жуу жұмысымыз сондай болып жатыр. Кішкене су сеуіп, сәл-сәл жағы, нандай шашылып жатқандар сәл кішкене сәл реттесіп, бізге де сәл жағдай жасаса деп ойлаймын. Сол біздің талабымыз. Құрылыс талаптарына сәйкес мердігер құрылыс барысында қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін барлық ескерту белгілерін орнатуға міндетті. Және шаң көтеріліп кетпеу үшін учаскеде су шашатын машинасы болуы керек. Және де барлық құрылыс материалдары қауіпсіз жерде сақталуы шарт. Су себу ондай тарап талаптар бар әрине. Енді қазір жаңа айтылып қойды, қазір келеді. Айтыңыздар ем болады, а брусчаткаларды қай жерде болса жатқан қазір жинайсыздар ма? Енді тапсырма берілді, ол жиналады. Уақытша қолайсыздықтар үшін тұрғындардан кешірім сұраймыз енді. Мына жерде коммерциал нысандар бар. Біраз келіспеушіліктер болды, мына границалар не бойынша брусчаткалары жолда 6 метр шығару керек болғандықтан бір кішкене бір 3-4 күн кешіктірулер болды. Енді тұрғындар кішкене шыдаса бір 2 аптаның ішінде 2 аптаға жеткізбей бітіріп тастаймыз. Мердігер мекеменің өкілі түсіндіргенде жобалық сметалық құжаттамаға түзетулер енгізілген. Оған сәйкес Иляев пен Желтоқсан тұйық көшесіндегі жолдың ені 6 метрге дейін кеңейтіліпті. Жұмыс барысындағы кемшіліктерді, ескертулерді және ұсыныстарды ескерген мердігер нысанды 2 аптада бітіруге уәде берді. Шынар Оразова, Жабраил Қасымов, Александр Крапивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.